Арман көрермен 24 кезет арнасында жаңалықтар студияда Азамат Әбілқайыр. Елде товар биржаларындағы жосықсыз қатысушылардың реестрі түзіледі. Бүгін мәжіліс депутаттары тиісті заң жобасын мақұлдады. Жаңа заң биржаларға қойылатын реттеуші талаптарды қатаңдатып, мемлекеттік бақылауды күшейтеді. Жобада брокерлер мен клиринг орталықтарын лицензиялау ұсынылып отыр. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі тауар биржаларын лицензиядан айыруға және тоқтату құқығына ие болады. Сауда-саттықтың ашықтығы қамтамасыз етіледі. Яғни биржалар сауда-саттық аяқталған соң қатысушылар мен келісімдерді жариялауға міндеттеледі. Сонымен қатар үкіметтік конкурстық негізде әлеуметтік маңызы бар тауарлар саудасын жүргізетін биржалар тізімін айқындайды. Бұл тізбеде көмір, бидай, мұнай және бір қатар өзге де азық-түлік өнімдері болады. Сәйкесінше жаңа заң сауда-саттықтың ашықтығы мен әділдігін қамтамасыз етеді деген сенімдемін. Және соның арқасында нарықтағы алып-сатарлықты жойып, бағаның төмендеуіне әсер етеді деп ойлаймын. Себебі баға биржада ашық көрсетіліп тұрса, оның үстінен баға қосу өте қиын болады. Қазақстан мен Өзбекстан қоршаған орта жағдайы жөніндегі кедергісіз ақпарат алмасады. Мәжіліс қос елдің үкіметтері арасындағы экология және қоршаған ортаны қорғау саласындағы ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялады. Тараптар бұл келісімге 2022 жылы 22 желтоқсанда Ташкентте қол қойған. Құжат екі елдің орман алқаптарын, топырақ пен өсімдік жамының қалпына келтіруде бірге әрекет етуіне жол ашады. Сондай-ақ келісім Арал бассейніндегі экологиялық ахуалды жақсарту бойынша бірлескен іс-шаралар әзірлеуге мүмкіндік береді. Бұл Арал теңізінің экологиялық апатының салдарын жеңілдету және құрғаған теңіз табанынан ұшқан тұзды шаңды сексеуіл егу арқылы тоқтату бойынша қазақ-өзбек тарапының әрекеттерін үйлестіруге ықпал етеді. Арал теңізінің құраған табанының жалпы алаңы шамамен 6 миллион гектарды құрайды. Оның ішінде Қазақстанға қарасты құраған табанның көлемі 2,8 миллион гектарды құрайды. Арал теңізі бассейнде су ресурсын есепке алып, мониторинг жүргізудің оны басқарып бөлудің бірыңғай автоматтандырылған жүйесі әзірленеді. Осылайша күзгі және қысқы кезеңде электр энергиясының ал жазғы кезеңде суармалы судың тапшылығы жойылмақ. Бүгін үкіметте премьер-министр Орталық Азия елдері делегациясы басшыларымен аралды құтқару қорының басым міндеттерін талқылады. Осы орайда еліміз халықаралық ұйымның құрылымын 2024-26 жылдары төрағалық барысында шартты құқықтық базасын жетілдіруге кіріскен. Халық қалаулылары жолдардың сапасына шүйлігіп техникалық қадағалау мен сапа орталығының жұмысын сынғалды. Нақтырақ айтқанда бүгін Ақжол фракциясының депутаты Ержан Бейсенбаев, көлік министрі Марат Қарабаевқа сауал жолдап, қазіргі жолдағы проблемаларды жайып салды. Оның сөзінше, бізде белсенді азаматтар бастаған қоғамдық резонанстан кейін қана жолдардағы ақаулар жойылады. Ал жол активтері ұлттық сапа орталығының 5 жылдағы жұмысы еш нәтиже бермей отыр. Оның үстіне бұл ұйым өзі ведомстволық сараптама жүргізіп, құрылыс бойынша тиісті ұсыныстарын береді. Ал кейін мердігер атқарған жұмыстарын кемшіліктерді тауып отырады. Сонда логика қайда дейді депутат. Қазір еліміз жолдарының ұзындығы бойынша әлемде 32-ші орында, ал сапасы жағынан 118-ші мемлекеттің арасында 93-ші орынға тұрақтаған. Бұл олқылықтарды реттеу үшін депутат қоғамды бақылауды күшейтуді, яғни салық төлеушілердің бақылау тетігіне қатысуын талап етіп отыр. Біздің фракция жол сапасын бақылаудың көп сатылы механизмін қайта қарап, жасалаудан гөрі кеңес беретін және ғылыми тұрғыдан қолдау көрсететін тиімді жүйе құруды ұсынады. Сонымен қатар президенттің жолдауына сәйкес, қазіргі заманға шындықтар мен қолда бар инновациялық әдістерді ескере отырып, қалалар мен аудан орталықтарындағы жобаларды қайта қарау қажет. Жаһаннан бірер ақпар, соңғы мәлімет бойынша Ливанда пейджерлердің жаппай жарылуы кезінде 11 адам қаза тапқан, тағы 4000-ға жуығы жарақат алды. Біразының жағдайы ауыр. Пейджерлерді жергілікті Хезболла ұйымының өкілдері қолданғаны белгілі. Топ мүшелерінің ескі құрылғыларды не үшін пайдаланғаны жайлы келесі материалдан білейік.
Ливандық Хизбола ұйымы пейджерлерді бірнеше ай бұрын қолдана бастаған. Топ башысы қауіпсіздік мақсатында смартфоннан бұл құрылғыларға көшу тапсырмасын берген. Өйткен олар қолданушының қай жерде тұрғаны туралы мәліметті көрсетпейді. Израильдің арнайы қызметі жарылғыш затты пейджердің батареясының жанына орнатқан болуы мүмкін. Сөйтіп кейіннен оны қашықтан іске қосқан. Бұл туралы жария етілмеген дерек көздерге сілтеме жасай отырып, Нью-Йорк Таймс басылымы хабарлайды. Ливанда, Сирия мен Иранда телефон не пейджер секілді құрылғылар жасап шығарылмайды. Олар басқа жақтан жеткізіледі. Сондықтан батыс ұйымдарының тасымал тізбегіне әсер етуі де ғажап емес. Демек, мұның қасақана жасалуы әбден мүмкін. Нью-Йорк Таймс басылымы пейджерлерді тайвандық Gold Apollo фирмасы өндіргенінде хабарлаған. Бірақ компания өкілдері құрылғы біздік емес деп отыр. Айтуларынша, пейджерлерді Apollo Gold атауын қолдануға рұқсат алған Еуропадағы фирмалардың бірі жасап шығарған. Енді беделіне нұқсан келген тайвандық өндіруші халықаралық тергеу бастауға ниетті. Ол біздің өнім емес. Құрылғыларда компаниямыздың заң белгісі ғана болған. Оларды Ливанға жеткізумен дистрибьютор компания айналысқан. Жарылған пейджерлердің сатылымға шығарылғанына 2 жылдан аз уақыт болды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, жарылысқа Израильдің Массад сыртқы барлау қызметінің қатысы болуы мүмкін. Ондағылар салмағы 60 граммнан аспайтын жарылғыш заттарды 5000 пейджерге орнатса керек. Құрылғылар Ливанға жыл басында жеткізілген. Енді Хизбола өкілдері болған оқиға үшін Израильге кек қайтарамыз деп отыр. Жұлдыз Атагелдиева, Асел Абдықалықова, Ернар Нысанбай, 24 кезет. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы Арменияның егемендігіне қауіп төндіріп тұр. Бұл туралы Арменияның премьер-министрі Никол Пашинян жалпы армян форумында мәлімдеді. Біз барлық келісімдерді тоқтаттық, себебі ұйым өз міндеттемелерін орындаған жоқ, тіпті біздің елдің егемендігіне қауіп төндіріп тұр, деді ол. Еске сала кетейік, ресми Ереван қауіпсіздік ұйымынан шығу туралы ұстанымын маусым айында айқындаған болатын. Ел ақпараты, Атырау облысында игерілмей жатқан 25 мың гектарға жуық жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылды. Оның 23 мың гектары жайылымдық пен шабындық, 2 мың гектарға жуығы егіс алқабы. Жалпы облыста жылдар бойы игерілмей жатқан жер телімдерін түгендеу барысында 90 мың гектардан астам шабындық пен жайылымдық алқаптың бос жатқаны белгілі болды. Былтыр жер қатынастары бөлімі арқылы мемлекет меншігіне қайтарылған 43 500 гектар жер телімі 94 шаруашылыққа бөлініп берілді. Бұл жұмыстар биыл да жалғасын табады. Құрманғазы ауданында 12 мың гектар жер учаскесі ауыл шаруашылық мақсатындағы игерілмей отқан жер учаскесі мемлекет меншігіне қайтарылды, және Қызылқоға ауданында 3 мың гектар алға қарай мемлекет меншігіне қайтарылған жер учаскелері ауыл шаруашылық айналымына тартылып, яғни конкурс арқылы жер пайдаланушыларға беріледі. Шымкент қаласында дәрігерлік дене шынықтыру диспансерінің басшысы сотталды. Қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық сот мемлекеттік мекеменнің жетекшісі мен бухгалтеріне қатысты үкім шығарды. Олар жұмыста болмаған қызметкерге заңсыз жалақы төлеп 3 миллион 400 мың теңге бюджет қаражатын жымқырған. Сотталушылар өмір бойына мемлекеттік қызметте бола алмай, сондай-ақ 2 жылға бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалды. Қазақстанның инфрақұрылымы жылыту маусымына дайын. Энергетика вице-министрі Сұңғат Есімхановтың айтуынша, дайындық жұмыстары аяқталып қалды. Биыл жоспар бойынша 10 энергоблок, 55 қазандық, 45 турбина күрделі жөндеуден өтуі тиіс. Қазір бұл шаралар қарқынды жүріп жатыр. Электр желілерінде жаңарту жоспарланған. Жылыту маусымын бастауға тиісті қазандықтар мен турбиналар дайын. Олар кесте бойынша, ал әкімдік өзінің кестесі бойынша жылыту маусымын бастағанға жұмысқа дайын. Мысал ретін өздеріңіз білетінде, Павлодар облысында шешім қабылданып, Павлодар қаласында қазіргі күні әлеуметтік нысандарға жылу беріле бастады. Ол дәлелі осы құралдардың бәрі дайындығы. Астанада күзгі әскерге шақыру науқаны қарсаңында 1200-ге жуық азамат отан қорғауға аттанады. Бүгін соның алғашқы легі, яғни 30 сарбаз ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне жұмылдырылды. Олар Шығыс Қазақстан облысына қарасты Зайсан шекара басқармасында әскери борыштарын өтейді. Соған байланысты жігіттерге лайықты құрмет көрсетілді. Оған қарулы күштердің бас штабы мен әкімдік өкілдері және ата-аналары қатысып, жас сарбаздарға сәттілік тіледі. Әрбір жігіт, ер баласы өзі отан алдағы борышын өтеуі ең басты парыз. Мен өзімнің әкем шекара қызметіне оған Алматы қаласында, өзімді шекара қызметіне барғым келіп тұр.
бүгін халықты емес, бүгін Қазақстанға қорған кептір біріншіден. Сосы болашақты әскерден келген соң, өз еліме, халқыма алдын қызмет еткім келеді. Өзі шешім шығарып, өзі барам деп, отан алдында борышын өтеу керек екен түсініп, өзінің барған өте қуаныштымын, мақтан тұтам ұлымды. Болашақ жарқын болсын дейміз ғой енді не осы да. Әскери міндетін өткеріп болғаннан кейінгі түсетін грант оқуына түсін. Қуанып отырмыз естіп, тегін оқуға түсуге болатынын естіп. Ақ жол сәт сапар тілейміз.